Венадағы атақты империал қонақ үйі сатылды. Салтанатты кешеннің жаңа қожайыны Біріккен Араб Әмірліктерінен шыққан миллиардер Халаф Әл-Хабтур. Австриялық бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша келісімнің құны 78 миллион ақш долларынан асады. Империал мейманхана кешені 1863 жылы герцог Филипп фон Вюртембергтің резиденциясы ретінде тұрғызылған. Алайда зәулім сарай 10 жылдан соң салтанатты қонақ үйге айналады. Қазіргі 5 жұлдызды қонақжайда 138 бөлме болса, оның 59-ы люкс. Ал императорлық апартаменттерде бір түнге жайғасу ақысы екі адам үшін 2,5 мың евроны құрайды. Империалдың жаңа қожайыны Венаға келген сайын осы жерде жайғасатынын және тарихы тереңде жатқан ғимаратқа көптен бері қызығып жүргенін айтады. Сонымен қатар ол мейманхананы пайда табу үшін емес, әсем қала Венада бір меншігім болса деген оймен сатып алғанын да жеткізді. Айта кетерлігі, араб бизнесмені жетекшілік ететін Әл-Хабтур Групп компаниясына әлемнің люкс санатындағы 7 қонақ үй тиесілі.